Қайырлы таң, басты ақпарат арнайы жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Павлодар облысында шомылу маусымы басталған екі апта ішінде 7 адам суға кеткен, олардың біреуі бала. Өңірде судағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету шаралары жан-жақты жүргізіліп жатыр. Бұл іске қарапайым тұрғындардан құралған қоғамдық құтқарушылар да тартылған. Соған қарамастан қайғылы оқиға азаяр емес. Ескерте кететін жайт, қайтыс болған 7 адамның 4-і өңірге басқа облыстардан қыдырып келген. Мәселен, Ертіс ауданында отбасын құруға дайындалып жүрген 2 жас суға кетсе, Баянауылдағы Торайғыр көлінің жағасында балаларын құтқармақ болған 2 адам суға батып кетті. Олар Қарағанды облысының азаматтары. Баланың өліміне алып келген тағы бір оқиға облыс орталығында болды. Ол автокөлік нөпірінің жанында рұқсат етілмеген жерде суға түсіпті. Сонымен қатар Павлодарға оқуға келген Қытай азаматының да ажалы Ертістен болды. Құтқарушылар өткен аптада із-түзсіз жоғалған 18 жастағы бозбаланың да денесін өзеннен тапты. Шомылу маусымы басталғаннан бері Павлодар облысы бойынша 5 оқиға тіркелді. Оның ішінде 7 адам қаза болды. Бүгінгі күнге батып кеткен адамдардың мәйіттері табылды. Іздестіру жұмыстары тоқтатылды. Және осы өлімнің себебін анықтау үшін сот медициналық сараптама тағайындалды. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Суданда полиция ереуілшілерге оқ атып 6 белсенді көз жұмды. Марқұмдардың арасында бір бала бар. Осылайша соңғы 8 айдың ішінде шерулер кезінде құрбан болғандар саны 109 адамға жетті. Бұл туралы жергілікті дәрігерлерге сілтеме жасаған Рейтер агенттігі хабарлады. Наразы топ былтыр қазан айында билікті күшпен басып алған әскерилерге қарсы бас көтерген. Бүкіл ел бойынша ондаған мың тұрғын шеруге шықты. Оларды тарату үшін тәртіп сақшылары көзден жас ағызатын газ қолданып, нөпірі қатты мұздай су шашқан. Үкімет интернет пен ұялы байланысты үзіп тастады. Бұдан басқа рейс әскерилер Хартумды басқа қалалармен жалғап тұрған Ніл өзеніндегі көпірді жапты. Көшеге шыққан халықтың басты талабы әркім өз үнін үкіметке тікелей жеткізіп, әділдік орната алатын азаматтық қоғам қалыптастыру. Шерушілер үкімет басынан әскерлерді кетіріп, заңды билікті орнатпайынша тынышталмаймыз деп отыр. Шри-Ланкада басты оппозициялық партияның жақтастары ереуілдетіп жатыр. Олар қазіргі президент енді экономикалық дағдарысқа ұшыратты деп айыптап, оның биліктен кетуін талап етіп отыр. Бірақ Ратапая Раджапакса отставкаға кетпейтін мәлімдеген. 22 миллион адам тұратын арал мемлекетте бірнеше айдан бері азық-түлік, дәрі-дәрмек пен жанармай тапшы. Тіпті электр жарығы болмағандықтан өткен аптада мектептер жабылып қалды. Экономика мен өндіріс құрдымға кетті. Кәсіпкерлердің ісі тұралап, қарапайым халықтың айлығы шайлығына жетпей әрең күнелтіп жүр. Барлық тұрғындар билік басындағы президентке қарсы бірігіп жатыр. Олар бәріне дайын. Үндістанның Ассам штатында су тасқыны жүріп, шай алқаптарын шайып кетті. Соның салдарынан шаруалар қыруар шығынға батты. Ендігі амалы су астында қалған өсімдіктерді жиып теріп күнге кеп тұру. Билік өкілдерінің айтуынша аймақтағы табиғи апаттан 2600-дей елді мекен мен 3 миллион адам зардап шеккен. Естеріңізге сала кетейік, толассыз жауын салдарынан жуырда ғана Үндістанның солтүстік шығысында жойқын су тасқыны жүріп, 150-ден астам адам опат болды. Ел жаңалықтарына оралсақ, ғарыштық түсірілімдер арқылы Қызылорда облысы аумағында 101 қоқыс үйіндісі анықталды. Оның 48-і Қызылорда қаласында шоғырланған. Аймақта соңғы 5 жыл көлемінде ғарыштық мониторинг арқылы бейберекет тасталған қоқыс орындары анықталып, оны тазалау жұмыстары тұрақты жүргізіліп келеді. Алайда өндірістік және тұрмыстық қалдықтарды қала шетіндегі арнайы полигонға апармай, кез келген жерге төге салатын әдет пайда болды. Сондықтан мамандар қоқыс тасымалдайтын арнайы көліктерді спутниктік навигациялық жүйелермен жабдықтауды отыр. Бүгінгі күні елді мекендер төңірегінде рұқсатсыз қоқыс төгетіндерге қарсы жыл басынан бері 5 рейдтік шара өтіп, 3 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Қаланың тазалығына жауапты мекемелердің күшімен осы 101 қалдықтың толығымен аз уақыттың ішінде жою жоспарымызда бар. Бүгінгі күні жалпы анықталған 101 орынның 37-сі толығымен жойылды.
Су айдынын қоқыстан құтқаратын құрылғы Нидерландта осындай дрон пайда болды. Жоба авторларының айтуынша, су бетінде қалқып жүретін әлгі аппарат өзен көлдердегі тұрмыстық қалдықтарды жинайды. Осылайша бірде-бірде әлемдік мұхиттарды пластик пен өзге де заттардан тазартуға болады дейді олар. Электр қозғалтқышы бар құрылғы су бетінде 8 сағат бойы жүзе алады. Оны қашықтан басқаруға болады. Қажет жағдайда автономды режимге көшіруге мүмкіндік бар екен. Сондықтан дронға түрлі елдер қызығушылық танытып отыр дейді ғалымдар. Осы уақытқа дейін құрылғыны Ұлыбритания, Сингапур мен Нигерия сатып алыпты. Түркістан облысынан шыққан жазушылар мен зиялы қауым өкілдері мемлекеттік қызметшілерге кітап сыйлауды бастады. Игжара кітап сыйы деп аталады. Алғашқы қонақ Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қалдыбек Құрманәлі болды. Композитор Түркістан облысының білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментіне 55 кітап сыйлады. Шығармалардың арасында Әл-Фарабидің 10 томдығы, классик жазушылар мен белгілі ақындардың көркем туындылары және түрлі тақырыптағы танымдық дүниелер мен ғылыми еңбектер және спорт тақырыбындағы жинақтар бар. Акцияның бір ерекшелігі келесі қонақ келгенге дейін бұл кітаптар осында тұрады. Департамент қызметкерлері оқып танысады. Одан кейін Фараб кітапханасына жолданады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, келесі қонақ белгілі ақын Мұхтар Шаханов болмақ. Біз кітапты сақтап қалмасақ, біз ұрпақты сақтап қала алмаймыз. Кітап қорын дамыта беруіміз керек. Кітап оқу арқылы, кітап адамның мәдениеті, ішкі мәдениеті, білімнің көкжиегі кеңіп, елімізге үлкен-үлкен өзекті мәселелерді қозғайтын боламыз. Сондықтан да бұл бір ғана департамент басталған осы іс-шара әлі жалғасын табады деп ойлаймын. Жакарта қаласында Димаш Құдайбергеннің жанкүйерлері жиналып, фан-клубтың 5 жылдығын атап өтті. Оның қатарында 10 мыңдай адам бар. Бұл кездесуді Индонезияның ұлттық кітапханасы мен Қазақстан елшілігі ұйымдастырды. Димаш жанкүйерлері оның әндерін орындап, Қазақстан мәдениетімен жақынырақ танысуға мүмкіндік алды. Индонезия астанасында Димаш Құдайбергеннің әндері шырқалды. Олардың кейбіреуі бахаса тілінде орындалды. Джакартада Димаш өнерінің жанкүйерлері өз фан-клубының мерейтойын атап өтті. Димаш Қазақстанның алтын дауысы атты шара ұлттық кітапханада өтті. 2017 жылдың мамыр айында құрылған фан-клуб қатарында 10 мыңдай адам бар. Кейбіреуі қазақ тілін меңгеріп жатыр. Жанкүйерлерінің бірі Еңлік Кебек поэмасының қысқа нұсқасын оқып беріп, оны Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына арнады. Фан-клуб құрғанда 5-10 адам едік. Әлеуметтік желілерде белсенді науқан өткізіп, кафелерде кездесіп жүрдік. Біртіндеп қатысушылар саны 10 мыңнан асты. Димаш Құдайбергенге сүйіспеншілігіміздің арқасында қазақ мәдениетімен жақынырақ таныстық. Менім жастым 62-ді. Мен қазақ тілі үйренгенім 6 ал болды. Димаштың дейсін. Әстіхінім кен, қазақ тіліні үкен сөзпен сілкім асылды бара-бара қазақ. Жасуалар мен акундар туралы жерді бастадың. Сая, сбагай сорған пангаджар. Стас болғасын жастардың тәрбиесіне ерекше көңіл бөлем. Димашты көргенде тек дауысына ғана емес, әлеуметтік желілерден білген соң оның игі істеріне сүйсіндім. Осылай Қазақстан мен халқы туралы көбірек білгім келді. Мен Димаш In My Story атты бірінші кітабымды жаздым. Қазір екінші кітапты жазып жатырмын. Ол да жақында жарық көреді. Димаш Индонезия Дирс атты фан-клуб Қазақстанның Джакартадағы елшілігі және Нұрсұлтандағы Индонезия елшілігімен тығыз ынтымақтасып келеді. Бұл шараға арнап бейне үндеу жасаған елші Фаджрул Рахман бұл ұйымның екі ел арасында мәдени байланыстарды нығайтудағы маңызды орнын атап кетті. Ал Қазақстан елшілігінің қызметкерлері қонақтарға елімізді таныстырды. Халық Димашты жақсы көреді, сондықтан тобы қысқа мерзімде көбейді. Бүгінгі шарада көрнекті тұлға Мұхтар Әуезовтің шығармашылығымен таныстық. Фан-клуб мүшесі қазақ тілінде оның поэмасын айтып берді. Осындай мәдени шаралар елдерімізді жақындастырады және оның негізінде өзге де салаларды, мәселен, бизнес өкілдері арасында қатынастарымызды одан әрі жақсарта аламыз деп ойлаймын.
Сондай ақ мұнда Қазақстанға арналған көрме ашылды. Экспонаттар ретінде кітаптар, фотосуреттер, қазақ ұлттық киімі мен музыкалық аспаптар қойылған. Экспозиция 8 шілдеге дейін жалғасады. Мейірлан Алтынбек, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылып болсын.